отбасылық спорттың толығы шоу бағдарламасы. Біздің ұранымыз «Саламатты Қазақстан, саламатты ұрпақ». Құрметті көрермендер, еліміздің жарық жұлдыздарын ыстық ықыласпен қарсы алайық. Талантты актриса, әнші, жүргізуші, әлеуметтік желілердің жұлдызы Ақбота Нұр. Халықаралық скрипкашылар сайысының жеңімпазы, еліміздің тұңғыш этнорок, Ұлытау тобының бас мүшесі Әсел Исаева. Керемет, ыстық ықыластарыңызды аямаңыздар. Мега тележүргізуші, қазақстандық әзіл-сықақ шоуларының жұлдызы, елімізге танымал шоумен Мұрат Оспанов. Қошемет беріңіз. Бәрі келді, және де еліміздің жарық жұлдызы, Ринго тобының мүшесі, композитор, көптеген танымал әндердің авторы, Алла Пугачеваның алтын жұлдыз атағының екі мәрте иегері Адылжан Омаров. Қошемет беріңіз. Толағай 20-20 жаңа маусымында 12 команда ішінен турнирдің бүкіл кезеңдерінен өтіп, топ жарып шығатын командалар анықталады. Финалға шыққан командаларға жұлдызды ойыншылар қосылып, топ мүшелерін жеңіске жетелейді. Жеңімпаз команда Толағай 20-20 кубогына және спорттық жабдықтар сатып алуға арналған сертификатқа ие болады. Құрметті көрермендер, дәл қазір спортпен белсенді шұғылданатын отбасы атағына қай команда лайықты екенін анықтайтын боламыз. Оны анықтау үшін сіздерге көмекке келетін көрікті әрі көңілді Толағай шоуының жүргізушісі Мәриям Думан. Және де мега позитивті менің әріптесім комментатор Дархан Бекей. Қошеметтеріңіз. Сонымен қатар турниріміздің төрешісі Жаслан Таңқаман. Қарсы алыңыздар. Толағай турнирінің барша қатысушыларына және де спортсүйер көрермендерге жалынды сәлемді жолдаймын. Бүгінгі қатысушыларымызды нағыз жеңімпаз деп атасақ болады. Себебі сіздердің спортқа деген сүйіспеншіліктеріңіз мыңдаған отбасыларға үлгі болмақ. Сондықтан бүгін ешкімді сыйлықсыз қайтармаймыз. Ендеше дәл қазір командалармен танысайық. Командалар шеруі. Танысатын білу үшін дәл қазір капитандар сайысын хабарлайман. Капитандар сайысы. Бәрі келді мінекей. Қазір команда капитандары тікұшақтарды лақтырып жарысатын болады. Кімнің тікұшағы алысқа ұшады екен көрейік. Мінекей, құрметті көрермендер, бірінші болып таныстыратын сарылар командасы. Ендеше қызылдар командасына айтарымыз, уайымдамаңыздар, сайыстың барлығы әлі алда. 7, 8, 7, 8, 7. Қызылдар тобы өз кезегін тағатсыздана күтуде. Олай болса, қызылдар тобын қарсы алайық. Тілей отырып, дайындыққа жібереміз.
отбасылық спорттық толағай 20-20 турнирінің алғашқы 6 ойынында 2 командадан 12 команда сайысқа түседі. Олар 4 кезеңнен тұратын іріктеуден өтеді. Алғашқы 3 сайыста жеңіске жеткен командаға 3 ұпайдан беріледі. Ал соңғы шешуші сайыста жеңімпаз команда 7 ұпайға ие болады. Төреші ойын ережесі бұзылған жағдайда топтың 1 ұпайын кемітіп, немесе ойыншыны ойыннан шығару сияқты қатаң жазаларды қолданады. Бірінші іріктеуде озып шыққан топ толағай турнирінің жартылай финалына жолдама алады. Ең бірінші сайтымыз дастархан. Ау, кеттік! Бұл сайыста ойыншылар жұп-жұпқа бөлінеді. Әр жұпта бір үлкен, бір кішкентай ойыншы болуы тиіс. Олардың мақсаты кезек-кезек жіпке байланған дастарханды жебінен көтеріп, мәреге дейін апару. Ал дастарханның бетінде су құйылған ыдыс бар. Сол суды төгіп алмай, мәредегі үлкен ыдысқа құйылар керек. Ойыншыларға дастарханды немесе үстіндегі ыдысты қолмен ұстауға тыйым салынады. Сайысқа 5 минут уақыт беріледі. Сол уақыт ішінде кім көбірек су жинаса, сол жеңіс жетіп, 3 ұпайға ие болады. Тамаша төрешінің сықырығы естілді. Сайысымыз басталды. Сайысымыздың аты дастархан деп аталады. Құрметті көрермендер, өздеріңіз көріп отырғандарыңыздай, мінекей қолындағы дастархандарды көтеріп, қолындағы суларды оның дастарханның үстіндегі суларды төгіп алмай, мінекей мәреге жеткізіп, мәредегі ыдысқа толтырып құюы керек. Қыздар командасының жанкерлері! Көңіл-күйлеріңіз қалай? Бүгін қай команда жеңеді? Бәрі келді, қызылдар алға! Жанкүйерлеріміз бүгін ерекше белсенді. Жанкүйер демекші, сүйікті команданың үшін жанкүйер болған керемет қой. Мысалы, қазақстандықтар отандық спортшылар үшін 1904 жылы олимпиадалық ойындарда өте жақсы жанкүйер болды. Себебі дәл осы жылы қазақстандық спортшылар егемендігімізді алғаннан соң тұңғыш рет еліміздің атынан шыққан болатын. Неткен тамаша. Мінекей ойынымыз жалғасып жатыр. Мәриям, трибунадағы жанкүйерлеріміздің көңіл күйі қалай? Дархан, трибунада жанкүйерлердің көңіл күйлері тамаша. Қарап отырсақ, мінекей жанкүйерлеріміздің барлығы жиналып қалды. Сарлар командасы жеңсін деген үмітпен айғайлап жатыр. Сарлар командасы! Ойыншылар, өздеріңізге ойыншарты ұнатып шыққан. Құтты өтіп әтір ойыншарты жақсы. Жалпы, қиын емес пе ойыншарты? Жақсы, тамаша. Яғни, сайысымыз жақсы басталып келе жатыр дейсің ғой? Иә. Жалпы, бұрын соңды осындай жарысқа қатысып көрдің бе? Жоқ. Бірінші рет дейсің ғой? Енді апамның қолдауы маған міндетті түрде көмектеседі дейсің ғой? Олай болса, сарлар командасы алға! Сарлар, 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 тездетіңдер! Төрешінің сықырығы естілді, ойын тоқтатылды. Қазір қай команданың жеңіске жеткенін біз анықтайтын боламыз. Төрешінің сықырығы естілді, демек уақыт бітті. Ендеше аз уақыттан кейін осы сайыстың жеңімпаздарын білетін боламыз. Бізбен бірге болыңыздар. Бәрекелді, мінекей, нәтижеде келіп жетті. Олай болса, бұл сайыста жеңіске жеткен
Сарлар командасы Тілеуғалиевтар әулеті. Құттықтаймыз. Құрметті көрермендер, мінекі бірінші дастархан атты сайысымыздың жеңімпаздары Сарлар командасы. Және де Сарлар командасының жанкерлеріне алғысымызды айтамыз. Сарлар командасының жанкерлері апа Сарлар бұл сайыстың жеңімпазы болды енді. Қуаныңыз? Рахмет, рахмет. Қуанамын. Мұндай қуанбағанда қайда қуанамын? Бәрекелді, Сарлар алға! Дайынсыздар ма? Енді келесі сайысымыз шалма ұру бастаймыз. Бұл сайыста қатысушылар мәребеден секіргішпен секіріп барып, жерден 5 рет жаттығу жасап, орнында 5 рет айналып, жердегі арқанмен шалма ұрып жылқыны ұстаулар керек. Қайтарда секіргішпен секіріп, оны келесі қатысушыға беру керек. Сайысқа берген уақыт ішінде қай топ көбірек шалманы ілсе, сол жеңіске жетіп, 3 ұпайға ие болады. Ал бұдан кейінгі тапсырма жерден 5 рет жаттығу жасау керек. Мінекей керемет! Не деген балақайлар, тамаша алға! Британдық ғалымдардың айтуынша 2030 жылдары жер бетіндегі халықтың 98% тек қана интеллектуалдық салада қызмет етеді. Бұл қуантарлық болжам емес. Сонда спорт қайда қалмақ? Спортсыз салауатты өмір салты бола қоймас. Біздің бағдарламамыз соның бірден бір дәлелі болса керек. Мінекей құрметті көрермендер, қызылдар тобы жүгіріп келді. Ең бірінші болып жүгірген Санжар. Санжар, көңіл күйің қалай? Жақсы. Жалпы ойын ұнап жатыр ма? Иә. Yeah. Бұрын соңды осы секіргішпен секіріп көрдің бе? Иә. Yeah. Секірдің бе? Қандай жарайсың, керемет. Ендеше жалпы ойын шартын дұрыс түсінікті ме, әлде қиын ба? Түсінікті. Түсінікті. Бұл сайысты кім жеңеді деп ойлайсың? Мен. Yeah. Міндетті түрде дейді Санжар, мен жеңемін дейді. Ендеше қызылдар тобы алға! Санжар, әрине алға! Мінекей, кейбір ойыншылар дұрыс түсінбей жатқан сияқты. Төреш жасқырығы естілмейінше, уақыт бітпейінше тоқтамау керек, жалғастыра беру керек. Мінекей, тағы да біздің балақайлар жүгіріп бара жатыр. Міндетті түрде ойын шартын сақтау керек. Санжарға секіргішпен секіріп, мәрегеден жету керек. Ал енді ең бастысы ойыншыларға айтарымыз, ойын шартын мұқият тыңдаңыздар, мұқият. Ұнап жатыр, иә. Бұрын соңды осындай спортқа қатысып көрдіңіз бе? Жоқ, жоқ. Сен де? Жоқ. Бірақ осы сайыста кім жеңеді деп ойлайсың? Сарылар. Сарылар командасы алға дейді жанкерлер. Сарылар. Сарылар. Сарылар.
төрешнің ысқырығы естілді. Демек, бұл сайыстың уақыты бітті. Ендеше аз уақыттан кейін нәтижені де білетін боламыз. Дәл қазір қай команданың жеңіске жеткенін біз анықтайтын боламыз. Ендеше мінекей нәтижеге құлақ түрейік. Олай болса, бұл сайыста тең-тең нәтижесімен екі командада тең-бе-тең түсіп отыр. Бұл Толағай бағдарламасында бірінші рет, Толағай тарихында бірінші рет болып жатқан жағдай. Тең-бе-тең түсу деген нәрсе бүгін өздеріңіз көріп отырғандарыңыздай бірінші рет болып отыр. Келесі сайыста кім жеңіске жетеді екен? Оны аз уақыттан кейін білеміз. Ойыншыларымыз кезекпен нәре сызығына дейін секіріп барып, себетке доп лақтырып, қайтарда секіріп келулері керек. Үлкен ойыншылар қаппен, кішкентай ойыншылар секіргішпен секіреді. Сайысқа берілген 5 минут ішінде қай топ себетке 4 топ кіргізсе, сол жеңіске жетіп, 3 ұпайға ие болады. Төрешінің сықырғы естілді, және деп сайысымыз басталып кетті. Мінекей өздеріңіз көріп отырсыздар. Қос команданың команда капитандары, мінекей нағыз ер азаматтар. Сен тұр, мен атайын деген нағыз ер азаматтарымыз деп айтсақ қателеспейміз. Мінекей мәрге келіп жетіп, допты себетке лақтырып жатыр. Және де қыздар командасының команда капитаны, мінекей себетке допты дәл кіргізді. Олмекен, Олмекен, ауысырақ секіреміз, ауысырақ, мінекей. Олмекен жүгіріп келді, себетке тигізе ала мекен. Әттеген ай тигізе алмады, енді қайтып өзінің командасына секіріп бара жатыр. Келесі кезекте қызылдар командасы, яғни Мадина секіріп келіп жатыр. Мадина ең бастысы допты лақтырған кезде асықпа, Мадина, сәттілік. Өкінішке орай тигізе алмады себетке. Уайымдамаңыздар, мойымаңыздар. Әлі уақыт бар, сондықтан да мұқият болыңыздар. Мадина ханымға барынша жылдамырақ болу керек сияқты. Бұл жерде әр минутты, әр секундты мінекей тиімді пайдалану керек. Сондықтан барынша жылдамырақ болу керек. Мінекей қазір Бақыт Жамал қызымыздың доп құлақтырған сәтін көріп отырмыз. Және де себетке тура түсіре алған жоқ. Шығар. Әрине ол енді кішкентай болғандықтан оған кешірімді қарайтын шығар. Төреші, демек тағы да мінекей мүмкіндік беріп жатыр. Кейін секіргішпен секіріп өзінің командасына қарай жүгіріп бара жатыр. Ал енді Санжарға сәттілік дейді жанкерлер. Тамаша. Төрешінің сықырғы естілді, сайысымыз аяқталды. Қазір қай команданың жеңіске жеткенін біз анықтайтын боламыз. Мінекей нәтижеде келіп жетті. Олай болса, бұл сайыста
Мергендік танытып жеңіске жеткен Қызылдар командасы Кесебаевтар әулетін құттықтаймыз. Тамаша, жарайсыздар. Алған беттеріңізден қайтпаңыздар. Мінеке құрметті көрермендер, үш сайысы бойынша нәтиже 1-1. Яғни дәл қазіргі сайыста Қызылдар тобы жеңіске жетті. Шешуші сайыз. Себебі ұпай саны бойынша дәл қазір үш сайыстың нәтижесі бойынша 1-1 болып тұр. Келесі сайыста кім жеңімпаз атанады? Келесі сайысымыз шарлар шабуылы. Бастаймыз. Тамаша, сонымен біз ақтық сайысымызға да келіп жеттік. Бұл сайыста жеңген команда 7 ұпайға ие болады. Мәреде 2 бөліктен тұратын бассейн орнатылған. Үлкен ойыншыларымыз 5 минут ішінде стартта тұрған себепте шарларды қол қармақпен алып, бассейндегі қарсыластарының бөлігіне салады. Төрешінің ыстырығынан кейін ойынға кішкентай ойыншылар кіріседі. Олардың мақсаты бассейндегі өз бөліктеріндегі шарларды қарсыластарының бөлігіне қарай лақтыру. Уақыт аяқталғанда қай топтың шарлары аз болса, сол жеңімпаз атанып 7 ұпайға ие болады. Тамаша, мінекей, төрешінің ысқырығы естілді. Мінекей, команданың қос капитаны қазір оқ бойы суырылып, алға шығып, мінекей, мәреге келе жатыр. Өздеріңіз көріп отырғандарыңызды қолдағы себеттермен бассейннің ішін толтыру керек. Құрметті көрермендер, дәл қазір ойыншыларына назар аударсақ, өте ерекше екен. Яғни ойыншылар қарсыластарының бөлігіне қарай шарларды лақтырып, көбірек шарларды жеткізу керек екен. Сонда сол команда жеңеді. Яғни қай команданың бөлігінде шарлар аз болса, сол команда жеңімпаз атанады. Ендеше сәттілік командалар! Төрешінің сыпырығы естілді. Мадина, өзіңізге қалай? Көңіл күйіңізді көтеріп тұр ма? Өте керемет, ойындан күшті өтіп жатыр. Бәрі келді. Жалпы бұрын соңды осындай отбасылық сайысқа қатысып көрдіңіздер ме? Жоқ, ең бірінші рет қатысуым. Бірінші рет қатысып жатырмыз дейді. Сондықтан жанкерлер сіздерге тек сәттілік. Ендеше балақайларға барайық. Балақайлар не істеп отыр? Достар, бұл сайыс өте қызықты, ерекше сайыс болған сияқты. Мінекей, дегенмен жер бетінде бұдан да қызықты сайыстар кездеседі екен. Мысалы, монша сайысы. Я, монша сайысы. Оның шарттары мынадай. Мінекей, сайыскерлердің қайсы ыстық моншада ұзақ отырса, сол жеңіске жетеді. Ер адамдар үшін монша 110 градусқа, ал әйел адамдар үшін монша 100 градусқа дейін ысытылады. Әр жарты минут сайын сайыскерлер үстіне жарты литр су құяды. Мінекей, естімеген елде көп демекші, осындай қызықты сайыстарымызда бар екен. Мінекей, төрешінің сықырығы да естілді, ойын тоқтатылды.
Тамаша мінекей нәтижеде келіп жетті. Сонымен бұл сайыста жеңіске жеткен Сарылар командасы. Келесі кездескенше, қош сау болыңыздар.